Қазіргі уақытта республикамызда ғаледен босаған майданларға тәкірари егін егу жұмыслары дауам етіп атыр. Бұл арқалы болса, халқымыздың жұмыссыз жәрдемге мұтаж қатламларын жұмыспенен тәмелеу, азық ауқат қауіпсілігін сақлау көзде тұтылған. Амудара райондағы Дұрман ауыл бұқаралар жиын аймағындағы фермер қожалықлар 217 гектар жер майданына ғали еккен болса, бүгінгі күні оннан босаған 170 гектарға тәкірар егін егу үшін ажыратылды. Там бұл жер майдалары осы аймақтағы 568 бұқараға бөліп беріліп, бәндлігі тәмеленді. Қазіргі уақытта ажыратылып берілген жерлер қайта шұдығарлануменен қарықлар біртегіс тартылған. Таяр болған жерлерге азық ауқат егінлерімен бірге шаруа малларына от жем үшін егінлер де егілмекте. Yoldaş Orazbayev hududu boyunca 170 hektar galleden boşakan yerlerde 568 nefer işke yerge muhtaç ailelerge, işsiz ailelerge bölüp verdik. Hazır hükümde yerlerde sürüp, karığını tartıp, tayarlayıp, beri atıptı fermerler şu yerlerge sebze, çimçikerem, maş yegiş işler devam etip atıptı. Mesela ben özüm fermer hocalığında 4 hektar galleden boşakan yerge 15 gün болды, тары егіп бердім. Өзім тары ектім, азыр көгеріп тұрыпты. Құдай қаласа, шу сентябр айының 10-ларына тары пішіп етіледі. Шу кейінде яна бұғдай егемін. Биылғы жылы районда ғаледен босаған 3300 гектар жер майданына тәкірар егілерді егу режелестірілген. Оған палыз өнімлерінен тысқары собықлы майлы егілерді де егу нәзерде тұтылған. Босаған жерлерге егін егу һәм өнім жетістіру үшін талап етілетін тұқым, минерал төгілер, жанармай һәм кредит үшін 17 миллиардқа жақын қаржы ажыратылған. Әлбетте босаған жерлерден нәтижелі пайдалану арқасында жұмыссыз бұқаралардың бәндігі тәмеленеді. Бұдан тысқары азық ауқат қауіпсіздігі һәм ішкі базарларымыз үздіксіз арзан бағадағы мебі палыз өнімдерімен де тәмеленіп барылады.